Орта державалар деген ұғым бар. Әлемдік саясатта салмағы басым АҚШ, Ресей, Қытай, Франция мен Ұлыбритания сияқты ұлы державалардан кейінгі экономикалық дамуы, тұрақтылық пен қауіпсіздігі жолға қойылған мемлекеттерді айтады. Мысалы, Үндістан, Түркия, Израиль сияқты елдер солардың қатарында. Биыл Германияның ғылым және саясат қоры ғылыми талдау орталығы тізімге Қазақстанды қосып, орта держава мәртебесін берген. Астанада міне сол орта державалардың халықаралық саясаттағы салмағы сараланып, амал-әрекеттер талқыланды. Бейсенбіде 22 елдің белді сарапшыларын жинаған алқалы жиынға президент қатысып, сөз арнада модератор қойған сұрақтарға пікір пайымын білдірді. Жаһандық түйткілдер бәрімізді толғандырады және оған төтеп беретін шараларды бірлесіп іздегеніміз жөн, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Және бұл маңызды үдеріске Қазақстанның атсалысуын зор мәртебе санады. Біздің ел онсыз да әлемдік қоғамдастықтың беделді мүшесі ретінде талай жылдан бері өз миссиясын мінсіз атқарып келеді. Сыртқы саясатта көп векторлы бағытты бетке ала отырып, ұлттық мүддеге берік болу басты ұстаным. Президенттің пайымынша ірі державалар бақталастыққа бой алдырып, бір мәмілеге келе алмай жатқан кезде даудамайды реттеуге орта державалар жиі дәнекер болады. Осылайша олар жаһандық ынтымақтастықтың іргесі шайқалмауына ықпал етеді. Яғни екі түйе сүйкенсе арасында шыбын өледі деген тәмсіл енді ескіргенде яқы. Біздің ел Иранның ядырлық қару мәселесінде Сирия бойынша келіссөз жүргізуге және Армения мен Әзірбайжан арасындағы кездесуге арнайы алаң ұсынды. Қазақстан жаппай қырып жою қаруынан өз еркімен бас тартқан ел, әрі оны таратпауға қатысты жаһандық бастамаларға қолдау көрсетіп келеді. Сондай-ақ климат жөніндегі Париж келісімін қуаттайды. Ал Біріккен Ұлттар ұйымында көптеген кемшілік болғанымен, оның рөлін нығайту бойынша орта державалардың да үні ескерілу керек деп есептейді Қасым-Жомарт Тоқаев. Досжан Ысқақ толықтырсын. Әзір жаһан жұрты аймақтық қақтығыстар, климаттың өзгеруі, азық-түлік және көші-қон қауіпсіздігі секілді сан алуан сын қатерлермен бетпе-бет келіп отыр. Осындай қым-қуыт шиеленістер тұсында орта державалардың үні естіле бастады. Жаһандық проблемалар бәрімізді толғандырады және оған төтеп беретін шараларды бірлесе іздегеніміз жөн. Біздің келешегіміз қаншалықты күш-жігер біріктіріп, ортақ келісімге келе алатынымызға тікелей байланысты. Сондықтан Қазақстанның бұл маңызды үдеріске атсалысуын зор мәртебе санаймыз. Ірі державалар бақталастыққа бой алдырып, бір мәмілеге келу қиындап тұр. Демек, халықаралық институттардың беделі әлсіреген сайын дау-дамайды реттеуге орта державалар дәнекер болады. Соңғы уақытта орта державалардың халықаралық қатынастағы дипломатиядағы маңызы артып келеді. Алдағы уақытта орта державаның қатарына кіретін мемлекеттер әлемдік қауымдастықтың назарын саяси тұрақтылық, бейбітшілік сынды мәселелерге аударуда өз ықпалын тигізеді деп ойлаймын. Қазақстан қазір орта державалардың қатарында. Президент Астана Think Tank форумында Қазақстан экономикалық өсім және қолайлы инвестициялық климат қалыптастыруға көңіл бөліп қана қоймай, халықаралық қоғамдастықтың беделді мүшесі ретінде өз миссиясын мінсіз атқарып келе жатқанын мәлімдеді. Біздің сыртқы саясатымыздың негізгі басымдықтары тәуелсіздік, мультилатерализм, өңірлік тұрақтылық және дипломатия. Сондықтан біз жаһандық ынтымақтастық және прогрестің қозғаушы күші әрі әлемдегі бірегей әмбебап ұйым саналатын Біріккен Ұлттар ұйымының рөлін қолдаймыз. Сондай-ақ серіктестеріміздің бәрімен конструктивті қарым-қатынас жасау маңызды деп санаймыз. Бұдан бөлек форумда Қасым-Жомарт Тоқаев ядролық қарусыздандыру және қоршаған ортаны қорғау тақырыптарына да ерекше назар аударды. Біз ядролық қарудан ерікті түрде бас тарттық, әрі оны таратпауға қатысты жаһандық бастамаларға қолдау көрсетіп келеміз. Астананың биологиялық қауіпсіздік жөніндегі халықаралық агенттік құру туралы ұсынысы ғаламдық қауіпсіздік саласындағы қатерлерге қарсы міндеттемелерімізді толықтыра түседі. Қазақстан атом қаруынан бас тарту арқылы Орталық Азия аумағында ғана емес, жалпы әлемдегі ойып тұрып орын алған өзін бейбіт ел екенін дәлелдеген мемлекет. Сонымен бірге таяу шығыстағы Сирия үшін де, Армения
мен Әзербайжанның ортақ ымырға келу үшін де диалог алаңын ұсынған бітімгер мемлекет рөліне ие. Қазақстан тәуелсіздік алғалы ел экономикасына шетелден 400 миллиард доллар көлемінде тікелей инвестиция құйылды. Ендігі мақсат 2029 жылға қарай 150 миллиард доллар қаржы тарту. Себебі орта державалардың дені тұрақтылыққа ұмтылады. Өйткені жаһандық деңгейдегі мәміле туралы сөз қозғау үшін саяси һәм экономикалық, дипломатиялық тұрғыдан мығым болудың маңызы зор. Қазақстанның белсенді сыртқы саясаты, оның әрдайым әлемдегі бейбітшілік пен тұрақтылықтың бастамашысы болуға ұмтылуы орта держава қатарындағы өзге мемлекеттерге үлгі бола алады. Форумға әлемнің 22 елінен шақырылған саясаткерлер мен сарапшылар қатысты. Көпшілігі орта державалар халықаралық саясаттың маңызды ойыншыларына айналатын күн алыс емес деген пікірде. Бүгінде орта державалар үшін бірыңғай платформа жоқ. Менің ойымша, орта державаларда бірыңғай платформа болмаса, жұмыс істеу қиынға соғады. Қақтығыстар көбейіп, бейбіт бастамалардың азайған тұсында орта державалар үшін алып мемлекеттер арасындағы бәсекелестікті тоқтатуға ықпал ететін халықаралық тетіктерге назар аудару маңызды. Ал саясаттанушы Жанат Момынқұлов орта державалардың альянсын құрып, өзегін айналуға түркі мемлекеттерінің мүмкіндігі бар деп отыр. Тұран, түркі бірлігі, түркі интеграциясы деген ұғымдар, бұлар жаңа біз айтып отырған әлемдік деңгейдегі орта күштердің альянсының ортасында тұр. Және алдағы кезеңде Қазақстан осы орта күштердің коалициясын немесе альянсын құруда белсенді бола түскені дұрыс. Қазіргідей жаһандық алауыздық пен тұрақсыздық кезінде әлемнің дәстүрлі державалары, экономикалық және саяси тұрғыдан алпауыт мемлекеттер бір мәмілеге келуге бейіл болмай тұр. Осындайда орта державалардың үніне құлақ асу керек дейді сарапшылар. Себебі бұл қатардағы мемлекеттердің арасында бір бармағын бүгіп отырғандар жоқ. Барлығының көздейтіні экономикалық өсім, тұрақты инвестициялық климат қалыптастыру және тиімді әріптестік қана. Досжан Сақ, Азамат Саметов, Дархан Күнтуов, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.